Гонконг тұрғындары халықаралық жастықпен төбелесу күнін атап өтті. Қаланың қаржы орталығында өткен қызықты шараға 100-ден адам қатысты. Олардың көбі жоғарғы оқу орындарының студенттері мен мектеп оқушылары. Жастар маңызды сынақтар тапсырар алдында артық энергиямен мазасыздан арылып бір желпініп қалдық деп мәз-мәйрам. Ал ересектер жағы бұл саясаттан тыс әрі коммерциялық емес махаббатпен бірлік мерекесі деп ризашылық тудыруда. Бір сағатқа созылған жастықпен төбелесу кезінде ешбір қатысушы зардап шеккен жоқ. Жалпы мұндай қызықты қырғын бұл күні әлемнің 100 қаласында атап өтіліпті.